Е, мана катится еще, қараңдар, достар, кетіп бара жатыр ғой. Тоқта, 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 ей, құлап түсті. Кеттік, давай. Ух, е, ма, шошып кеттім ғой. Пистолетті алайын мен. Пистолет бар ғой, ойлаңдаршы, достар. Е, мына тақала ма екен ана жаққа? О, тамаша, міне, достар, қараңдар, енді жүре бастады. Вообще, мә, айда, қараңдар, достар, андай тап тамаша. Ей! Біздің Алланың жаратқан планетасы. Анау не? Ай! Е, мана Рахмат. Қолында бомба ғой, ё-моё. Получается, да, мына жерде тұра ма, қайда тұрады? Иә. Барлықтарына сәлем, достар! Сендермен мен бүгін Елдармын и Сұлтан қасымда, бауырым. Амандас қой, Сұлтан. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Бүгін біз Roblox ойнайтын боламыз. Ішіндегі ойын атауы алыс жол Алыс сапары. Алыс жол сапары, The Long Drive, в общем, былайша айтқанда, сондай тілде айтылған. Бұл Robloxтағы самый популярный ойындардың бірі болып қазір келеді. Неше миллиард адам ойнаған, білмеймін, но көп адам ойнайды, былайша айтқанда. Кеттік, давай көрейік, мына ойынды қалай ойнайды. Шығатын жер қайда? Аха. Мынау карта пустыня емес, достар, мынау кәдімгі село, ауылдың картасы ғой деймін, иә. Ана бірінші рет ойнап жатырмын мына жерде, қараңдар, достар. Иә. Мынау что за типок? The Charm Collector дейді. Мынау машинаны құрау керек да бізге. Неге Ей, не істедің мынаны? Қалай кіріп кетті ішіне, мен даже итерген жоқпын. Давай, бензин құйып жатырсың ба? О, молодец, Сұлтан, давай. Молодец, Сұлтан, пахарь. Мына жерде Енді тамақты. қиылады. Ема, даже пистолет бар ғой, достар, қараңдар, ема. Бутылка, бутылка, бутылка. А бізге не керек мына жерде? Міне, пас қазір. Не дейді? «Разместите колеса» дейді. А қайдан аламыз колеса? А, мыналар ма? Давай, достар, кеттік. Осыны алайық. Колеса қойылды, да? А, ішінде чисто 9 литр екен. Давай, мынау радиатор ма, получается, да? Мына жерде тұра ма, қайда тұрады? Иә. Ага, радиатор. Разместить двери дейді. Енді Двери дейді ма? Двери деген қай жер еді? Ол Мынау неме, капот па? Или қалай бұл? Ей! Дұрыс қоймай жатырмын мен, достар, қараңдар, е, мана қалай? Дөңгелек, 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 дөңгелек тұрайды мына. Жаңа жерде ма? Двигатель керек еще, қараңдар. Газ экономдау керек. Иә, мынау немене? Вот мынау шығар этот багажниктің несі, иә? Походу. А, міне. Бәсе, достар. А то мынаны мен тығып жатырмын, тығып жатырмын, қайда екені даже непонятно. Мынау бортовойсы ма, алдыңғы, артыңғы, маған дөңгелектер керек, достар. А қайда ол дөңгелек? А, міне, есігі жатыр мына жерде. А, міне, аккум ғой, иә, бұл. А, жоқ, двигатель бұл, достар, қараңдар. Двигатель тығамыз. Мына жерге, аха, енді есік пен дөңгелек қалды. А, вот, міне тұр екен олар. Келші, Сұлтан, көмектесейін маған, мен өзім жалғыз істеп отырмын бәрін. Мен дөңгелектерін ала берейін, сен нені сала бер, этот, есіктерін. Қайда, дальше алысқа кетіп барады ғой бұл. А, Сұлтан. Неге итеріп жатсың оны? Енді қуып кеттім. Кетей. Давай, кел. Есікте алынбайды мынау. Есіктер алынбайды, а? Неге? Иә. А, жүріле ме енді, қане, көрейінші. Жаңа шығып Ручник. кіріп шықтым ғой. Ема, жүрілмейді ғой? Или покадан то. Ема, енді двигательдің дауысы шыға бастады, достар, қараңдар. Мынау қай жақтікі? Мынау алдыңғынікі ғой деймін, иә, походу, мынау капот. Походу, Иә. капот. Аха, о, міне. Мына жерге решетка керек қой бізге еще. Есік, міне, есік, сен алып келіпсің ғой, мынау қай жақтың есігі мынау? Мына жақтікі, мына жақтікі? Алдыңғынікі шығар, иә, бұл, скорее всего, өйткені шықпай жатыр. А вот артыңғысынікі, достар, аха. Давайте, мен мына тақала ма екен ана жаққа? О, тамаша, міне, достар, қараңдар. Енді жүре бастады. Ей, күт. Жоқ, жоқ, мен әлі жүрмеймін, тостыр, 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 мен әлі жүрмеймін. Мен бензинді құртпашы, Сұлтан, жүре ма? Мә, сен Мынау қай жақтікі есік? Дамын. Ау, не дейсің? Тілсіз дамын кетті. Е, маған неме істеп тастадың ана? Тостыр, тостыр, қайда кеттің? Тостыр, Сұлтан. Мынау ана жақтікінің есігі, оң жақтың есігі. Оң жақ артқы есік. Міне, бұл алдыңғы пассажирский, ой, водитель. Бәсе, заттар алынды. Немене, немене? Заттар енді алынды. Заттар, иә, вот заттар алайық, кел. Банан, пистолетті алайын мен. Пистолет бар ғой, ойлаңдаршы, достар, е, мына. Атуға, сонда мына жерде зомбилар бар дедің ғой деймін, иә, сен маған. Солай естіп қалғанмын мен. Иә. Базар жоқ. Машина завершена, зайдите и нажмите R, чтобы запустить двигатель. R. А, жаңа пистолет қайда кетіп қалды, менің қолымда тұрған? Давай, я схавай бананчик, да? Сен ананы схавай, мен фонарикті аламын, кеттік, Жеп достар. қойдым мен. Жеп қойдың ба? А, міне тұр фонарик, не, этот, пистолет. Сен фонарикті алсаң, мен пистолетті аламын, иә? Кеттік, давай. Давай, давай. Ой, қайда ол руль жағы? Давай, за рулем я, давай. Мен осылай, аха. Аха, кіреміз. Мынаны аламыз. О, міне. Есік жол. Енді мынаны мына жерге тақаймыз. Мынаны жабамыз. Есік аш. Есік ашылмай ма сенде, не? О, міне, міне, кір, кел, кір, кір. R-ді басады, иә, двигатель қосып үшін. Міне. А, есік жабайын, тос, есік жабайын, тос, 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 тос. О, есік жаптым, кеттік, ал. Ал, бісміллә деп. Е, мынау не? Давай, давай, артқа, ей, артқа жүрсеші, ей, досым. Ручник. А, ойбай, мен наоборот салып қойдым, иә? Иә. Е, мана қуып жатыр, қараңдар, достар. Мен ол жаққа даже бұрып жатқан жоқпын, қарасаңдаршы, мен даже қолым тиіп тұрған жоқпын, өз бетім бұрылып жатыр. Тос, тос, двигательді өшіремін. Мынау бұрылуын әлі қоймайды. Әлі қоймай жатыр, Сұлтан, не, мана не бәле. Двигательді қайтып қосамын, қараңдар. О, Есік. давай, енді бұрылсайшы, енді, енді бұрылмайды, қара, Сұлтан. Ей, Ой. қайда кетіп қалдың? Қайда кетіп қалдың, ей? Отыр, кел, отыр, есікті ашайын, давай. Мадемуазель, прошу, отырыңыз. Мынаны жабамыз. Давай, давай, жүр, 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 жүр. Енді неге жүрмейді ол, достар? Е, Двигательді өшірдім қазір, достар, Не қайтып. Радио қосып аламын еще. А, жоқ. Міне, қараңдар, достар. Хоп. Қостым. Енді неге ол жүрмей жатыр деген. Есік неге лақтырып жүрсің сен? Отырамын ба? Тос. Міне, двигатель бәрі тұр, все нам нормально. Мынау ашық па, жабық па? Жабық, иә? Все нормально, неге жүрмейді енді, достар? Кім біледі бұны? Давай, отыр, кел. Двигательді өштім. Қайтып қосам. О, міне. Артынан тартшы, может, толчокпен көреміз сол, иә, иә. Ручник. Жоқ, қой, ручник. Давай, отыр, кел. Аха, жаптым есікті. Отыр, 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 кел, кел, кел. Сен жақ есік керек емес, сен жақ керек те емес олар. Давай, давай, давай. Ема, ана бір нәрсе тіреп тұр, қара. Ей! Ә, достар, не болып кетті? Есік қосың ба? Ей, дөңгелек түсіп қалған ғой. Дөңгелек түсіп қалған ғой, прикинь, мен жақ дөңгелегі. Неге жүрмей жатыр? Сен Екі жақтікі жағында бір. Сен жақтікі да жоқ қой. Ашып Ей, кеткен ғой. Сұлтан қалай? Қайда ол? Ашып кеткен ғой. Иә, түсіндім ғой, қайда енді ол? Может, гаражда бар шығар запас. А, міне тұр, қара. Е, Е? мана катится еще, қараңдар, достар, кетіп бара жатыр ғой. Тоқта, тоқта, тоқ. Ей, құлап түсті. Жетіп ал, жетіп ал, жетіп ал, жетіп ал. А, міне тоқтады, все. Отыр, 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 отыр. От, ей, мынау тоқтамайды ғой, ё. Отыршы. Мә, достар, мынандай ойынды мен көрмеппін өмірімде ғой. Е, міне, бәсе. Енді қай жаққа барады? Оң жаққа ма, сол жаққа ма? Как думаешь? Мына жақ. Мына жаққа баратын шығар, иә, скорее всего, ха. Иә. Ана жақта бір нәрсе бар ғой деймін, походу, ана сарайда. Сұлтанчик. Дизель бір жерге бар бар. Давай, осы Қазір бара берейік, иә, тоқта. дұрыс қой, иә. Иә. Давай, сіз Жолда. жолда бізге жолдан по пути бензин алып кету керек еще, достар, қараңдар. Иә. Аха. Өз полосамыз, полосамызбен, өзіміздің жолымызбен сплошнойды баспай өтейік, в общем, осылай. Ей! Ей! Не болды? Ей? Не, мынау неме, рацияның дауысы ма? Сен кесірінен ба шығып кеткенсің ба, сондай болған? Или дөңгелегі түсіп қалды ма тағы да? Жоқ. Нормально да дөңгелектер бәрі, все? Иә. Сен шықпашы, а то сен шығып кеткенсің же, ол неме сол лақтырып жүргенімізде. Давай, отыр осылай, тыныш пока, нормально. Бензин бітпегенше дейін жетейік қазір бізде. Бензиннің жартысынан аз қалыпты, қараңдар, достар. Міне, көрдіңдер ма? Жартысынан аз. Қанша қалды? Ойбай, ойбай, қазір соғыламын. Шш. Отырсың ғой сен, осы жерде отыра бер тыныш қана, а? Иә. Мынау немене? Сол жақта. Мына жерде тоқтайық, мына жерде бірден. Мына сол жақта бір нәрсе тұр, иә? Келіп Сол шөптім. жағым. Мына мына жол Иә. жоқ па? Туалет қой бұл, иә? Ойбай! Ей! Ей! Мә, Не зомби бұла. Бандиттар ма? Зомби! А? Ема, Зомби бұлар. жүрмей жатыр, жүрмей жатыр, Сұлтан. Ема, мынандайды бірінші рет көріп тұрмын, достар. Я, ема. Что за фигня? Ема, шама. Зомбилар дейсің ба? Иә. Зомби емес, адам ғой анау. Маньяктар ғой. Қайда? Алқаш, алқаш маньяктар ғой. Е, ладно, лучше пока көтімізді қысып алса, жүре пока. Мә, қазір бензин Tamam. бітеді. Ё-моё, не істесек болады, а, достар? Білмеймін ол. Не дейді мына жерде? Газ станция дейді, қара, мың Оны 1300 километр деді ма? Заправка. 1300 метр жүрсек, біз алтыннан бір минутқа. Бізде қазір пока двое путешествие 873 дейді. Сол ғой, иә? Пока. 1300-ге дейін жету керек. Анау 900 кетіп бара жатқан, 1300-ге жету керек, иә, Сұлтан, дұрыс қой, да? Иә. Оған дейін бензин жете ма? Сол главный вопрос, достар, мына жерде бензин жете ма деген оған дейін. Иә. Иә, міне ағаш. Мына жақта кладбище ғой деймін, достар, қараңдар, ана жақта бір нәрсе кетіп барады. Мә, бітті. Бензин, Тоқтама. бензин бітті, қара, дос. Қара, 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 бітті, бітті, А? бітті. Жүрмей жатыр мынау. Давай, пусть сам катится, давай. Ана жақта бір нәрсе өтіп кетті ше, біз көрмей қалдым, не анау. Мә, бітті ғой. Жоқ ештеңе. Жаңа артта тұрған, может, сол шығар, Сұлтан. Давай, ручникті қойып кетейікші. Кетіп қалмасын деп. Ой, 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 тос, тос, тос. Мә, анау. Жүгір. Давай, кеттік. Байқа, мен пистолетті алып алайын, қазір бізді маньяктар атып шықса жаңағындай. Қайда қойдым мен пистолетті? Мә, ұмытып қалғансың, пистолет қайда қойғанымды. Ладно, пофиг, давай, кеттік. Или мен, сен пока барып келесің ба, мен қорғай тұрайын, иә? Машинаны. Иә. Давай, сөйтейікші. Мен аны пистолет қазір тауып алайын, мен машинада бір жерде жатыр ше ол. Жаңа бір жерге қойғанмын мен оны. Может, сен жақтан отырып қараймын осылай. Сен жаққа отыра алмаймын, иә? Аха, осылай ма? Қалай? Қазір, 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 достар, достар. Қазір зомби келіп бізді жеп қоймаса болғаны. Мынау ручник емес. Саяқ мазақты. Тұр ма ана жерде? Иә, саяқ мазақты. Ол не, саяқ мазақ деген? Клоун ба? Білмеймін, Иә. саяқ мазақ не екенін. Жоқ, бензин жоқ па, бензин қарашы. Сол іздеп жатырмын, жақында қалады. Давай, Қазір давай, бейсенбіде давай, давай, болады. іздей бер, іздей бер. Может, багажникта салған шығармыз? А, жоқ, салмаппыз ғой. Багажникта да дым жоқ қой, достар, ема. Не істесек болады? Енді мен, давай, мен сен артқа барсаң, мен алдыға барайын кішкене, давай, көрейік. А машина біреу періп кетпесе болды, главное. Бірақ ол жерде бензин жоқ, кім оны періп кетеді? А. Голод, еще тамақ бітіп жатыр ғой, ана рюкзак деген қалай ол рюкзак? Ай дейді. Мә, анау не болып отыр, қараңдар, достар. Рюкзак дейді. Мынау ма сумка? Дым жоқ қой мына ішінде. Дым жоқ, іздеу керек бізге. Аха, анау шығып тұрған не бәлелер осы? Ағаштар ма, зомбилар ма? Ана жерде саяқ мазақ зайба болды. Ой. Ойбай. Саяқ мазақ? Ай. Нормально, нормально, нормально. Болып тұрады. Ойбай, ойбай. Мынау немені шығып тұр? Ух ты. Көрінер ма, достар? Тұғырық деп бір нәрсе дірілдеп кетті мынау. Уже ішіп алған ба или мынау өліп жатыр ма? Менің персонажым, походу, өліп жатыр. Е, анау сен бе келе жатқан? Давай, давай. Е, анау клоун, осыны айттым ба сен? Все, мен көріп тұрмын сен нәрсе. Станциялар ма бұл? Ананың ішінде дым жоқ па? Мен сен сонда қолына қарасам, дым жоқ қой сен. Дым жоқ, ашу керек сол. Е, ма, қазір Екеуміз екеуміз аштан өлеміз. Плюс бензин жоқ, түн Иә. ортасында қазір біттік қой біз осымен. Е, ма. Мынау неме? Тас. Жоқ, тас керек емес бізге. Бізге бензин керек. Ана жақта бір нәрсе бар сияқты, бірақ көрінбейді ше осы. Қарашы. Жан жақта не бар осы бинокльмен? Көзін үлкейтіп. Мынау ағаштар, ағаштар, пока дым көрінбейді. Мынау біздің машина, мынау Сұлтан. Ана жақта бір нәрсе бар сияқты, бірақ жолдың бет шетінде. Оны жаяу барып көреміз ана жаққа. Пока давай аштан өлмегенше барып көреміз да. Может, үлгеріп қалатын шығармыз, достар, как думаете, да? Кеттік, Давай, давай. кет. Асфальтпен барайықшы, асфальтпен, Сұлтан. Давай. Мына машина ашық, жауып кетейікші хоть. Жабыла ма өзі? Ой, міне жабдық, кеттік, давай. Погнали! Ашты. Иху. Артынан келатсың ғой да? Давай, давай, келе бер, Иә. келе бер, Сұлтан. Скорость, давай. Таңертең тұрып, легкий пробежка, короче. Жүгіреміз. Мана выносливость бітіп, вообще жүгіре алмай жатыр ғой мен, Сұлтан, қара. Выносливость дейтін тез бітіп жатыр менде. Прикинь. Давай, давай, жүгір, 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 жүгір. Бір, екі, бір, екі. Нормально, нормально. Таңғы сағат 6-ның кезі ғой, примерно жазда, или 4-тің кезі. Конор Макгрегор сияқты асфальттан қап-қараңғы, бәрі ұйықтап жатқан кезде сен өзің жалғыз асфальтта жүгіретін кез ғой бұл, иә, соған ұқсайды екен, достар. Иә. Пока қарнымыз ашып жатыр, но біз үлгереміз, үлгермейміз, сол маған қызық. Походу, үлгермейміз да, осы. Үлгермейміз ау, иә? Как думаешь? Пока наш дым жоқ. Мен аз-ақ қалды, гол деген бір жерге Қара, жетіп қалдым. Фармин 6500 север дейді. Ә, дым жоқ қой мына жақта, қара. Прикинь. Кен? Жоқ, ана үлкейтіп қарашы көзіңді бинокльмен. Ана жақта бір нәрсе тұр ше, бірақ оған жете алмаймыз ғой біз. Или ол жай тұрған зат па? Қазір барамыз, ал ештеңе Жете болмаса ше. Как будто корабль жатыр, бір нәрсе тұр. Давай, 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 выносливость бітіп жатыр, бітіп жатыр менде, достар, қараңдар. Голод. Голод уже кішкентай ғана алды, қараңдар, көрдіңдер ма? Шкаланы қараңдаршы, достар, ас жағында. Мен даже дым көріп тұрған жоқпын ше. Тік асфальтпен бара берген кезде. Сен қайдасың, ей? А, вот, ох ты. Сұлтан, не? Түсінбей қалғансың, достар, қалай артымен жетіп алғансың сен? Жүгірмесең, қарны ашпайды екен. Жүгірмесе қарны ашпайды, ә? Может, наоборот, қарны ашатын шығар. Секіріп жүрсең, нормально жүгіреді ғой деймін, ә? Давай, ана кішкене Иә. толт. Мә, менде қара, ана голодта уже жасыл шықты, қараңдар, достар. Плюс голод типа лечебный бір нәрсе шықты. Сенде тоже солай шығып жатыр ма? Баяғы шығып кеткен ол. Сен баян, сен вообще аз сияқты ғой мына менікіне қарағанда. Менікі енді шығып жатыр ол. Форест Енді дейді, баяғы қараңдар. Форест дейді, 10 мың километр метр ма или че анау? Ривер Роблокс. аз-ақ Ема. қалды бір. Ема, ана жақта бір нәрсе тұр, қара. Таптым. Көрдің бе? Иә. Давай, давай, кеттік, жүгір, жүгір, екеуміздің біреуіміз хоть тірі Мен қалайықшы. Өлмесем. Ема, оны сен жарайды, бензин таптық дейікші ал. Оны артқа қайтуын айтсай сен. Ема. Сол ғой. Үлгереміз ә? Сол күшті болатын еді. Үлгерсек, иә, уж таң атып жатыр ғой, достар, уж таң атып жатыр, қараңдар. Ема, рюкзакта дым жоқ бізде еще. Блин, жаңа хавчиктер бағананы гаражда тұрған кезде алып алу керек ше бізге. Хавчиктерді. Сол ғой. Енді тамақ та жоқ, дым да жоқ, қазір аштан аш өлеміз. Мына жерде бір нәрсе болса, егер бізді қазір құтқарып қалатын бір тамақ болса, онда біз Сол ғой. кішкене болсын гарантия болады, что біз тірі қаламызға дегенге. Бұл біреудің үйі болып шықса екен. И біз, прикинь, Сұлтан, артқа қазір барамыз, тамақ бәрі бар, бензин бар, артқа келеміз, машина жоқ болса, біреу беріп. О! Ема, мынау не? Ай, Ема, мына Рахмет. қолында бомба ғой, ё-моё. Басы бәрі бомба, бомба. Иә. Сен қой. Давай сен ұрлап кетші, мен отвлекать етейін, давай. Достар, сөйтейік па? Давай, Давай. давай. Мә, мен Ей, мынау үшеу ғой мыналар. Ема, давай, мен сені құтқарайын онда, ана жеткізбеу керек ше маған. Мә, айда, қараңдар, достар, андай тап тамаша Ей, біздің өлтіреді. Алланың жаратқан планетасы. Кеттік, давай. Ух! Ема, шошып кеттім ғой. Кәдімгі жүрегім дүрсілдеп. Мә, мынау немене мына? Патрон, бензин, топор дейді. Давай, давай. Кел. Ой. Мә, өлдім мен, Өлтір. Сұлтан. Мен өлтіремін. Все, на этом, достар, бітті біздің видео. Өлтіріп тастады мені. Ема, Сұлтан, сен әлі тірісің ғой деймін, ә? Иә. Давай. Міне, достар, қараңдар, Сұлтан мен көз алдымда өліп қалды. Екеуміз де, короче, 1816 метрға шейін жеткенше дейін біз екеуміз өлтіріп тастады. Бізді какой-то мынау маньяктар ма не болса көріне ме, көрінбейді, достар. Да, бізді өлтіріп тастады. Мені жаңа көргенде көргендерің болса, жаңа бомбамен алып өлтіріп тастады. Мен даже көрмей қалдым, реакцияны көрген болсаңдар, достар. Иә. Ең ұзақ жол Мың иә, үйге шейін біз, короче, білмейміз оны. Если, достар, біз хотите, біз екінші часть шығаратын боламыз оны. Ол үшін бізге сендер, достар, осы видеоның астына 10 лайк жинап келсеңдер, келесі екінші часть шығатын болады осы видеоға. Біз 1800 километрден, ой, метрден асырып көреміз, достар. В общем, барлықтарына рахмет, қызықты болды. Всем пока.